Мысыр билігі Газа сектор мен шекара шебін 2 күнге ашты. Бұл соңғы 3 айда қолға алынған алғашқы шара. Газа секторының тұрғындары гуманитарлық мақсатта шекараны ашу туралы 3000-дай өтініш берген. Бұл туралы аймаққа бақылау жасайтын Палестиналық Хамас қозғалысының өкілі мәлімдеді. Еске сала кетейік, Рафах тексеріп өткізу бекеті алғаш рет 2014 жылдың қазанында Синай түбегінде. Содырлар мысырлық әскерлерге шабуыл жасап, 31 сарбазды өлтіргеннен кейін жабылған болатыны. Содан бергі аралықта бірнеше рет уақытша ашылып, қайта жабылды.